жүрөмгө жазылабыз. Өтүнүч билип жүрөмгө кош келдиңиздер, билип жүрөмгө жазылсаңдар, сиздер эмекти багалап кетти деген сөз. Инфляция дегенimiz не? Инфляция дегенimiz товарлар мен кызметтердин жалпы деңгээлинин туруктуу өсүүн билдирет. Сүйтө тура жекеленген товарлардын багасы түрлүчө кубулуп туруу мүмкүн. Айталык, бири кымбаттаса, энди бири арзандап, ал үчүнчү бир түрү сол баягы багасында катып тура берет. Жалпы алганда товарлар мен кызметтер куну нарыктагы усунуш менен сурансынын нәтижесинде белгиленет. Ал энди бир мемлекеттин бакылауында да болуу мүмкүн. Мисалы ретинде егин бөтек чыгып, шаруалардын еккени мол өнүм берсе, көкөнүс менен жемиш багасы арзандайды. Немесе мемлекет тарапынан ишимдикке акциз көтөрүлсе, яны карсы болса, сәйкесинче онун багасы аспандайды. Көргөнүбүздө жекелеген товарлар куну өзгерди. Ал оны жалпылама алып караганда деңгээли сончалыкты өзгермеуі де мүмкін. Ол қалай өлшенеді? Тұтынушы қоржыны дегені бар. Яғни оның ішіне орта есеппен әр адамның қолданылатын қызмет пен тауар түрлері, азық-түлік жиынтығы кіреді. Қоржында шамамен 500-ге жуық тауар мен қызмет түрі бар. Айталық, азық-түлік, киім-кешек, коммуналдық қызмет, тұрмыстық техника, автокөлік және тағы басқа. Әлбетте жалпылама алатындықтан кей түрлерін бір адамдар тұтынса, енді бір түрін қажет етпеуі заңдылық. Мәселен, сіз вегетариансыз, сәйкесінше ет жемейсіз. Біреу жыл сайын көлік ауыстырғанды жақсы көреді. Біреу мүлдем рөлге отырудан қорқатындықтан автокөлік алуды жоспарламайды. Демек, тұтыну қоржынындағы тауар мен қызметті түгел бәрі қолданады деуге болмайды. Бірақ басым көпшілігінің қажеттілігінен туындайды. Сондай ақ тауарлардың ішіндегі кейбірін күнде алады, кейбірін өте сирек. Мысал үшін 90 теңгеге нанды күнде аласыз, бірақ 6 миллион теңгеге машинаны бір рет алып, кемі 5 жыл мінуіңіз мүмкін. Соның өзінде сирек алынатын кей заттардың құны күнде тұтынатын тауардан әлдеқайда қымбат болуы да ғажап емес. Жалпылама тұтыну қоржыны туралы ақпарат осындай. Ал оның құны әр ай сайын өзгеріп тұрады. Міне сол өзгеріс инфляция. Әрі ол үнемі бағаның өсуімен сипатталады. Инфляция төмендесе, демек баға бәрібір өсіп жатқанын, бірақ әлдеқайда баяу өскенін көрсетеді. Яғни төмендеді дегенді естігенде арзандады деп түсінуге болмайды. Бұл дегеніміз бар болғаны тұтыну қоржынының қымбаттау қарқыны алдыңғы жылдарға қарағанда баяулау екенін ғана білдіреді. Инфляцияның қандай түрлері болады? Соған жауап берейік. Төмен инфляция бұл жылына 6%-ға дейін болғанда айтылады. Инфляция мұндай деңгейде болса, кәсіпкерге де тұтынушыға да қолайлы. Экономиканың дамуына да он әсер етеді, сондықтан әлем елдері осы деңгейде ұстап тұруға тырысып бағады. Орташа не орынды инфляция жылына 6-10% арасында. Ата айтып тұрғандай орташа деңгейде, десе де ай сайын өзгеріп отыратындықтан аяғасы өсіп кетуі әбде мүмкін. Жоғары инфляция. Ол дегеніміз жылына 10-100% арасында. Бұл жағдайда нарықта тұрақсыздық пайда болып, соған байланысты адамдар да, компаниялар да не істерін білмей, болашаққа қатысты жоспар құра алмай қалады. Гиперинфляция. Мұндай жағдайда бағалар жүздеген, тіпті мыңдаған пайызға өседі. Тіпті адамдар ақшадан бас тартып, бартер яки айырбасқа көшіп кетеді. Инфляцияның бұл түрі өте үлкен дағдарыс жағдайында, не соғыс кезінде болады. Дефляция. Бұл енді инфляцияның керісінше түрі, яғни баға қымбаттамай, арзандайды. Мұндай болса, экономика тұралап қалады, себебі тұтынушылар баға бұдан да арзандар деген үмітпен тауарларға сұранысты төмендетеді, ал компаниялар кәсібін тоқтатады. Инфляция не себепті өседі? Мұның бірнеше себебі бар, соларға тоқталып өтсек. Сұраныстың артуы, яғни белгілі бір тауарды алушылар көбейіп кетеді. Мысалы, ұялы телефон бағасы қолжетімді болды делік, сөйтіп ұялы байланыс сұранысы өседі. Ал байланыс операторлары болса, сонша сұранысты бірден игеріп кете алмай қалады, нәтижесінде ұялы байланыс құны қымбаттайды. Ал енді жағдай тұрақталған соң баға да біртіндеп түседі. Ұсыныстың қысқаруы. Тапшылықтың тағы бір себебі сұраныстың сол күйі қалып, тауар не қызметтің азаюына да байланысты болады. Мысалы, кей тауарлардың шетелден келуіне шектеу қойылып, егін шықпай қалуы мүмкін. Бұл да бағаның өсуіне әкеліп соғады. Ұлттық валютаның құнсыздануы, егер шетел валютасы өссе, демек импорттық тауарлар қымбаттайды деген сөз.
соның есебіне инфляция өседі. Бағаны қатырып қоюға болмай ма? Айтқанда мемлекет араласып, кей тауарлар мен қызметтер құнын бекітіп бір орында қатырып қояды. Бір қарағанда оңтайлы, жап-жақсы шешім болып көрінеді. Дегенмен, жасандылықтың аты жасандылық. Экономика бұлай жасанды жолмен әсер етудің салдарынан ұсыныс пен сұраныс арасында дисбаланс туындайды. Бұл дегеніміз өндірушілерді дел-сал қылады. Олар нақты әрі шынайы сұраныстың шамасын бағамдай алмағандықтан тауарды қандай көлемде өндіру керектігін түсінбей қалады. Одан қала берді дүкендер қандай көлемде сатып алу керегін есептей алмайды. Сатып алушылар болса, кей тауар жетпесе, тапшылыққа тап болып, ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр болады. Бұлайша айтқанда, екі ортада осындай былыққа батады. Әрі мұның сапаға да кері әсер беретінін естен шығармау керек. Себебі күн көру үшін өндірушілер жоғарыда бекітілген, өздері үшін тиімсіз бағадан пайда көру үшін амалсыздан сапасыз дүние шығаратын болады. Мінекей нарықтың экономиканың мәні сол, бағаны мемлекет емес, нарық белгілейді, сонда әділдік орнайды. Күрестің қандай жолы бар, яғни қалай күресу керек? Мемлекет кірісіп жағдайды реттегісі келсе, онда инфляцияға бейімделеді, яғни бағаны бақылап қажет кезде бекітіп отырады. Сондай-ақ жұмыссыздық деңгейі өсіп, не төмендегеніне байланысты инфляцияны да реттеп отыру керек. Үшіншіден, қаржылай реформа жасау әдісі бар. Бұл тәсіл өзге амал қалмағанда жасалады. Былайша айтқанда, мемлекеттің қаржы жүйесіне өзгерістер енгізуі. Жалпы алғанда, инфляцияны түбегейлі жою мүмкін емес, себебі ол құбылмалы. Десе де, ақшаның құнсыздануымен күрес жүргізуге болатын кей тәсілдер бар. Оның ішінде ең қажет деген өнімдерге шекті баға қою. Сұраныс деген ұсыныстан артып кетпесі үшін айлық жалақыны баяу көтереді. Өндірісті күшейту арқылы да ақшаның құнсыздануымен күресуге болады. Құрметті көрермендер, біліп жүрегімізге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, өтініш, жалпақ тілмен айтқанда, инфляция бұрын 5-10 жыл бұрын нан деген 50 теңге тұрды, қазір нан деген 100-ден асады, яғни 110-120. Енді 10 жылдан кейін нан 200 тұруы мүмкін, осының барлығын инфляция дейді. Тағы да менің есте қалғаным, осыдан 10 жыл бұрын шетел иномаркалар, су жаңа иномаркалар 2-3 миллион аралығында болған. Қазір су жаңа иномаркалар 7 миллион, 10 миллионнан басталады. Яғни қараптан қысаңыз қатты таңғаласыз. Осының барлығы инфляция дейді. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басаңыз. Бұл да бір үлкен себеп, яғни ақшамыздың құнсыздануы, доллардың өсуі.